Бисмиллахиррахманиррахим. Құрметті мұсылман бауырлар, күнделікті тәртібіміз бойынша намаздың алдында бір күнде бір хадис тақырып аясында сіздерменен және бір хадисті айтып өтетін боламыз. Бұл хадис Джабир радиаллаху анхудан риваят етілген хадис. Бұл хадисте былай дейді: Акримул уляма فإنهم ورثة الأنبياء فمن أكرمهم فقد أكرم الله ورسوله. Яғни, ғалымдарды құрмет етіңдер. Ғұламалар пайғамбарлардың мұрагерлері. Кімде кім ғалымдарды құрмет етсе, Алланы және елшісін құрмет еткені деп айтылады хадисте. Енді осы жерде бұл хадисті кеңінен сіздерге түсіндіріп айтып өтейік. Ғалымдар дегенде міндетті түрде оның үлкен ғалым болуы шарт емес. Мәселен, дін қызметінде сол пайғамбардың жолында жүрген, пайғамбардан қалған ізді сіздерге уағыз насихат етіп жүрген діндарлардың өздері де осы хадис аясына кіріп кетеді. Себебі пайғамбарлардан байлық қалған жоқ. Пайғамбарлардан дін қалды, білім қалды. Міне сол білімді бізге сол үлкен ғалымдардың шәкірттері, керек десеңіз осы мешіттерде жұмыс істеп жатқан имамдардың өзі сол хадистің аясына кіреді. Мешіт имамдарының, сол дін қызметкерлерінің өзі сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан қалған жолды сіздерге жеткізуге күндіз түні еңбек етіп келеді. Олардың барлығын құрмет ету сізбен біздің мойнымыздағы міндетіміз. Бауырларымызға айтатынымыз: діндарларды, дін ғалымдарын, сол пайғамбардан қалған дінді жеткізіп жүрген адамдарды құрметтеуге тырысыңыздар. Бұрынғы кездерде осыдан 15-20 жыл алдыңғы дүниеден өтіп кеткен ата-бабаларымыз ауылдарда қандай еді? Ауылдарда сонда азғантай ғана білімі бар бір молдасы, бір имамы болса, соны қалай бастарына қойып құрметтейтін еді? Соларды қандай құрмет көрсететін еді? Себебі сол елдегі өмір сүріп жатқан адамдар білді, сол адам оларды сол пайғамбардан қалған жолға шақырып, соларға дұрыс жол көрсетіп жүрген адам болғаннан кейін оны құрметтеп, төрге шығарып, оны бастарына көтеріп жүретін. Сол себептен де пайғамбарымыз аль-уляма варасатул анбия, олар пайғамбарлардың мирасқорлары деп пайғамбарымыз бекерге айтпаған болса керек. Алла қабыл етсін ниеттеріңізді.